АқШ-та бензин арзандап, сүт бағасынан да төмендеп кетті. 2010 жылдың 90 айынан бері алғаш рет жанармайдың 1 галоны 3 доллар тұратын болған. Ал 1 галон сүттің құны 3,73 доллар. Құрама Штаттарда күздігіні бензиннің арзандауы үйреншікті жайт. Дегенмен биыл оның құны тым тез түсіп барады. Бұған әлем биржаларында мұнай бағасының кенеттен төмендеуі себеп. Бұл шикізат үздіксіз өндірілетіндіктен нарықтың молығуы ғажап емес, дейді сарапшылар. Сондықтан жанармайға сұраныста экономикалық өсім де баяулайды. Мамандардың есебінше бензин бағасының 1 центке арзандауы америкалықтарға жылына 1 миллиард долларын үнемдеуге мүмкіндік береді. Ал соңғы 2 аптадан бері оның құны 20 центке арзандаған.